Күндік біз өзіміздің келісімімізді мемлекет басшысына партия төрағасы ұсынысын енгізді. Фракцияда біз бұны қызу талқыладық. Фракцияның отырысы сағат 11-де болды. Менің ойымша қазіргі премьер-министрдің қаржы саласындағы осы тікелей мына коррупциялық саласындағы қызметі бюджетті толтыруға тікелей өзінің кәсіби біліктілігі жетеді. Смайловтың кемшілігі неде болады? Смайловтың тұсында да біз енді ұсынған Аманат партиясы еңгірі жоқ, ақтамады деп айтуға болмайды. Экономикалық өсім болды, бюджет 24 триллионға көтерілді. Смайловтың тұсында біз заңсыз шығарылған активтер, ұлттық қор балаларға сияқты маңызды заңдарды ел үшін пайдаландық, біз оны пайдаландық, қабылдадық. Сол себепті Смайловтың да жұмысы да оң баға беріп отыр мемлекет басшысы. Неге отставкаға? Отставкаға кетуі енді дәл осы темппен қазіргі үкіметтің мемлекет басшысының қойып отырған мақсаттарына жете алмайтынына мемлекет басшысының көзі жетіп отыр. Сол себептен ауыстыру қажет. Ау, үкіметке неше деген баға? Үкіметтің кейбір тұстары олқы болды. Мен айттым ғой жаңа өз сөзімде. Олардың мінсіз 10 балдық шкала. Жоқ, енді 10 балдық шкала мен маған енді оның қиындау енді. Әрине 10 балға татымайтын үкімет болды.